Ол кісінің тұр әлбеті менің әлі дейін көз алдымда. Одан бері де міне 47 жыл өтті. Мен 70-ке келдім. Жылы 26 шілдеде Бақанасқа бардым. 27 шілдеде әкемнің сүйегін тастаған құдықты жалғыз қаздым. Ол күні 1 метрден артық қаза алмадым. Жаныма адам алмай жалғыз қазған себебім біреу болса, ол асығып сүйектің бір жерін сындырып алар деген ой келді. Сегізінші шілдеде қазып сүйегін түгел алдым. Тек оқ бүлдірген 2 сүйегі болды. Бірі оң жақтағы тоқманжылықтың басын үзген. Екінші атқан оқ төс сүйектің ортасынан өтіп, оң жақ омыртқаның қанатын сындырған. Кейбір сүйектерін өлшеп алдым. Шыңғыстаудың төр жайлауы Бақанас өзенінің бойындағы мына құрғыдықта шәкәрімнің сүйегі 30 жыл емес, 60 жылға жуық уақыт жатты. Олай дейтініміз, ақынның сүйегі қара жерге тапсырылғанымен, оның мұрасының жарыққа шығуы, ақталуы тым ұзақ уақытқа созылған еді. жылдың күзінде Оғыпудың оғынан қаза тапқан Шәкерім қажының денесін осы мына түн ішінде осы құрғыдықтың ішінде жан адам баласына көрсетпей тастап кеткен екен. Мына Бақанастың бойындағы ауылдың тұрғыны Кәрімқұл 16 жасар ұлы қабышты артынан аңдытып жіберіп құрғыдыққа тастап жатқанын көрген. 1961 жылы Шәкерім қажының ұлы Ахат іздеп келген кезде құрғыдықты көрсеткен сол қабыш болатын. Кәрімқұл қабышқа өзін осы мына құрғыдықтың жанына жерлеуді аманат етіпті. Құрғыдық дегеніміз ішінде жәнегі суы жоқ, күтімсіз, иесіз қалған құдықты айтқан. 1951 жылы Қазақ СССР ғылым академиясында Абайдың әдеби мәселесін талқылауға арналған ғылыми айтыс деген жиналыс өтеді. Бұл жиын Қайым Мұхамедхановтың Абайдың әдеби мектеп атты кандидаттық диссертациясына арналған. Бұл Шәкәрім аты аталған алғашқы ғылыми еңбек еді. Бірақ Құдайбердіұлы бастаған Абай шәкірттеріне бірден шабуыл басталады. 51 жылғы айтыстың барысында елдің көбі Абайдың ақындық мектебін жоққа шығарып жатты. Яғни ақын шәкірттеріне қарсы көптеген даулар ұласып кетті. Себебі кім? Себебі мысалға сол жиында баяндан жасамаған Сәйет Мұқановтар Абайдың ақын шәкірттері тұрғысында айтшылы мақаласында біз Абайдың ақын шәкірттерін түгелін іске алғызып тастады. Мысалға Шәкәрім Совет үкіметіне қарсы оқ адам бандит деді. Жапандағы Сәйет қорада жатқан Шәкәрім 1931 жылдың ақпан айында дәл Сәбит Мұқановқа ардақты Сәбит бауырым деп хат жазған. Өзін ардақ тұтқан ақынға жазушы неге қарсы шықты деген сұрақ туындайды. Сәбит Мұқановтың көзқарасы таза сәбеттік көзқарас. Ол жалшының баласы. Содан біз бастауымыз керек. Жалшылықта жүріп, жаңа көтерілді. Әуезов болсын, Мағжан Жұмабаев болсын, Шәкәрім болсын, басқалар болсын, бұлардың барлығы да жаңағыдай ақсүйектің балалары. Сол себепті де мына таптық көзқарастар әкелді де жазушыларды, зиялы қауымды, жалпы қазақ елін екіге бөлді.
Сәбит Мұқанов пен Мұхтар Әуезов арасында үлкен кикілжің туды. Кикілжің арты араздық болып, араздық арты соғыс болып кетті кәдімгі. Рухани соғыс болып кетті. Бір жақ жаушылардың бір тобы сәбитшілдер деп аталды, бір тобы мұхтаршылар деп аталды. Не оны партия сол кезде қой деген жоқ. Қой десе қоятын нәрсе, түкке тұрмайды. Қойыңдар, екеуіңді классиксіңдер. Қазақ халық сендер қарап отыр десе, бір ауыз сөз. Соның кесірі сол Шәкәрімге ақталуға тиді. Мұхтарды қайтсемді Мұқатам деген сәбит Шәкәрімді халық жауын дәріптеп отыр, жазып отыр. Сол туралы диссертация қорғап қалып жатыр деп қайымдылық кетіп әлгі екі түйенің арасында. Ол 20-25-ке сотталып кетіп, ушы болып қазақ әдебиеті тағы да удар алды, сондай соқ қалды. Қайым Мұхамедханов Абайдың әдеби мектеп атты кандидаттық диссертациясын Әуезовтің жетекшілігімен жазып шыққан еді. Бұл жұмыс үлкен шу тудырады. Абайшыл Әуезовтен кейін Абай мектебін зерттейтін, оның алашордашыл шәкірттерін дәріптейтін тағы бір ғалымның шығуы көпке ұнаған жоқ. Бірақ Қайсар Қайым айтқанынан қайтпады. Ұстазы тапсырған үлкен жұмысты аяғына дейін жеткізуге тырысты. Әуезов жанталасып осы Абайдың ақындық мектебін қорғап қалуға тырысты. Осы Абайдың ақын шәкірттерінің шығармаларында жаңағындай сынмен алатын қара емес, шығармашылық тұрғыдан үлкен мол құнды туындылары бар екендігін дәлелдеді. Бірақ өкінішке орай, сол 21 жылғы айтыс Абайдың ақындық мектебі деген жалған концепция деп қорытынды шығарды. Сол кезеңдерден бастап Абайдың ақындық мектебіне айтқанда есігіне қара құлып қойылды. Содан кейін барып біз Шәкәрім тұрғысында болсын, Көкбай тұрғысында болсын, тағы басқаны айта алмадық. Бір 1953 жылы Сталин дүниеден озады. НКВД-ның басшысы Берия халық жауы деп қамауға алынып, дүние бір жағына аунап түседі. КПСС-тің 20-шы съезінде Хрущев Сталиннің жеке басына табынуды сынайды. Хрущевтің сталинизмді айыптауы өзіне саяси ұпай жинап еді. Бірақ бұл кеше ғана қолдарын қанға малған коммунистерге ауыр тиеді. Сіз Қарасартовтың хаттарын парақтап отыратын болсаңыз, ол сол кездегі саяси көзқараспенен саяси тапсырманы дұрыс орындады. Оған айтты. Ол сол саяси тапсырманы дұрыс орындады, сол көзқараста қалды. Енді келіп ол неге жапа шегу керек? Осы кезде Қайым Семей облыстық партия комитетіне ақынды ақтау туралы өтініш білдіріп хат жолдайды. Билік органының атынан Рахманов сол кездегі жазушылар одағының төрағасы Ғабит Мүсіреповке Шәкәрім жайында сұрау салады. Шәкәрім Құдайбердиев ағартушылық және гуманизм ұстанымдарына берік болды. Олар өз кезегінде оның шығармашылығында көрініс тапты. Біздің ойымызша, Қазақ Советтік Социалистік Республикасының ғылым академиясының әдебиет секторы Шәкәрім Құдайбердиев шығармашылығын бар ықылас пен зейін қойып зерттеп, оның ең үздік шығармаларын басылымға дайындап, оған қоса оның шығармашылығын жоғары оқу орындары мен мектептердің әдебиет тарихына енгізудің амалын қарастыру керек. Шәкәрім Құдайбердиевтің үздік шығармалары оқырман қауымның игілігіне айналуға тұрарлық. Ғабит Мүсірепов. Жазушылар одағы төрағасының оң пікірі Шәкәрім атының қарадақтан арылуына сеп болды. Шәкәрімнің ақталуы тек қана ақынның жеке басын, шығармаларын ғана емес, ұрпақтарын да ақтар еді. Себебі халық жауының ұрпағы деген ат өмір бақи қажы ұрпақтарының да соңынан қалмады. Олар кімнің ұрпақ екенін ашық айта алмай, тіпті әкелерінің де атын атауға қаймығып қалған еді. Шәкәрімнің шығармашылығындағы діни тұрғыдағы шығармалары әрине сол қоғамға сәйкес келмеді. Сол қоғамда оны айтқызбауға тырысты. Оның ар жағында
Құнанбай ұрпағына деген бір кері көзқарасында тұрғандығымыз білеміз. Өйткені сонау 31-ші атылғаннан бастап Құнанбайдың ұрпағы, Шәкәрімнің ұрпақтарының үлкен қуғынға түскендігімізді жақсы білеміз. Ел Шәкәрімді айтуға тіптен айтқанда қорықты. Мен өзім Шәкәрімнің ұрпақтарын мен жолыққан кезде қыздан тарайтын солар айтады, біз бертінге шейін сендер аталарың, қажаттарың сияқты өнерлі екенсіңдер ғой дейді. Кім десек бізге айтпайтын. Атамыздың Шәкәрім екенін бертінге шейін білмей келдік дегенде түсініктер болды. Яғни сол Совет үкіметінің, Кеңес үкіметінің кезіндегі бір үлкен қиын жағдайдың бірі осы болды. Қайымның хатынан кейін Семей облыстық прокуратурасы тексеріс жүргізіп, Шәкәрімнің Совет үкіметіне қарсы жасаған қандай да бір әрекеттерін анықтай алмайды. 1958 жылдың 19 ақпанында облыс прокурорының орынбасары Гришков Шәкәрім Құдайбердиевтің контрреволюциялық әрекеті дәлелденбеді. Сол себепті оның есімі ақталсын деп қаулы шығарады. Артынша КСРО прокуратурасы бұл бұйрықты бекітіп береді. Шәкәрімнің өлеңдері Әбділда Тәжбаевтың алғы сөзімен Қазақ әдебиеті газетіне шығады. Бұл Шыңғыстау көтерілісін басқан Абзал Қарасартовқа ұнаған жоқ. Партия басшылығына шағымданып, Тәжбаевты бас редакторлықтан сүртеді. Осы кезде Жұлдыз журналының бас редакторы Жұбан Молдағалиев Еңлік кебек поэмасын баспақ болған еді. Бірақ ол ойынан айнып қалады. 1958 жылы Шәкәрім ақталды деп айтады. Бірақ ол бұл жердегі мына парадоксты қараңыздар, Шәкәрім сотталған жоқ қой. Сот жүрген жоқ. Оған ешқандай да жаңағыдай басқа алаш қайраткерлері сияқты немесе басқа тұлғалар сияқты мысалы бір үкім шыққан жоқ. Осындай деген. Ешқандай сотталмаған адамды қалай ақтаймыз деген сияқты екінші дүние шығып жатыр ғой. 58 жылы. Бір 1961 жылы Ахат Құдайбердиев прокуратураның ақтау қағаздарын пайдаланып, әкесінің сүйегін арулап жерлеуді қолға алады. Құрғұдықтан қазып алған Ардақ әкенің ғазиз сүйегін Абай ағасының қасына жерлеуді ұйғарады. Бұл Ахаттың 30 жылдан бергі арманы еді. Ал енді сол әкемнің сүйегі ма, жоқ па деген ойда туады. Оны тағы өзі айтады. Сол кезде Шәкәрім өзі шебер болған адам, өз киімін өзі пішіп тіккен, түймесін өзі жасаған. Сол кезде өзі жасаған белгісі бар арнайы түйме шығады. Сол кезде барып жүрегі орнына түсіп, мынау әкемнің сүйегі екен деп, бәрін бір дорбаға салып, қарауылға Жидебайға алып келеді. Сол жерде ақтап, жаназасын шығарып, ас беріп, Жидебайға барып қояды. Шәкәрім ақталғалы 3-4 жыл өтсе де, өмірі мен шығармашылығын зерттеуге мүмкіндік болған жоқ. Сонымен 1962 жылы Семей облысы Абай ауданында комиссия құрылады. Сол жылдары Абай ауданының басқарған Кәрім Нұрбаев деген көпті көрген өте беделді азамат болды.
аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы. Ол кісінің орынбасары болып менің әкем бәттес жұмыс істеді. Сол кісі 9 адамнан тұрған екен, комиссия құрады. Шәкәрімді әрі қарай ақтау жөнінде. Жаңағы бас прокурордың ақтағаны өз алдына, енді оны шығармашылығын ақтау керек. Әрі қарай Шәкәрімді халыққа насихаттау керек. Оған рұқсат әлі бола қойған жоқ. Сондықтан да Абай ауданы бас болып Шәкәрімді көрген 300 адамнан естелік жинап алады. Шәкәрімнің совет үкіметіне қарсы болмағандығын, бұл бандит емес, халықты көтерген адам емес деген тұрғыда бірталай естеліктерді жинап алып 300 адамнан жинап қояды да оны орталыққа жібереді. Бірақ сол жабулы қазан жабулы күйінде бұған ешқандай да жауап болмайды. Өйткені Шәкәрімнің осы ақталып жатқанын, Шәкәрімді ақтауға райкомның араласып жатқанын білген, сол кездегі Шәкәрімнің атылуына себеп болған сол кездегі Шыңғыстау ауданының НКВД-сінің бастығы ол кезде әлі де тірі болатын. Ол кісі орталық партия комитетіне, оның идеология жөніндегі хатшысына кәдімгідей қоқан-лоққы көрсетіп хат жазады. Абай ауданында құрылған комиссия жұмысы нәтижесіз болған соң 1963 жылы Қазақстан жазушылар одағында Хамит Ерғалиев төрағалық еткен тағы бір комиссия құрылады. Арнайы комиссия құрылып, оны ақын Хамит Ерғалиев басқарған, бәрі біледі. Сол кісі қарауыл аудан орталығына келіп, барлық көз тірінің бәрін естелік жаздырып алады. Сол кезде Қарасаровтың тапсырмасы болған, сол 30 жылдар бұрын. Сендер өлгенше не болғанын айтпайсыңдар. Шәкәрім бізге қарсы шапты, сондықтан өлді, соғыс атыс кезінде атылды деп айтасыңдар деген. Соңғы жаңағыдың бәрі қорқып қалған, көбіне солай тайқып жауап береді. Сол кезде донос қалай жазылды? Алғашқы документ, содан айнымаған көбі. Хамиттің комиссиясы көп жұмыс істеді, бірақ нақты бір шындықты ашты деп айтуға тар келмеді. Жаңағыдай қорқытқан, үрейді ұстаған адамдардың бәрін. Қарасартов тасадан атты. Ат құлады. Екінші оқ атылды. Оқ аттың үстінде отырған адамның иығына тиді. Біз қасына жүгіріп барғанда Шәкәрім Құдайбердиев екенін білдік. Шәкәрім маған тимеңдер деді. Бірақ ОГПУ облыстық басқармасынан іс сапармен келген Халитов менің көзімше Шәкәрімді атып өлтірді. Қарасартов Шәкәрім бірінші оқ ата бастаған соң екі жақ атысуға мәжбүр болды деп, айт деп, мені көндірмең болды. Шынымен жағдай бұлай болмаған. Шәкәрім жақсы аңшы, мерген, бәрімізді атып тастар еді. Ахат әкесі қайтыс болғанда түрмеде жатып, қарт өлімі деген өлең жазады. Ахаттың ақындығы әжептәуір. Жалпы қажы балаларының ішінде бәрінің өнері болған. Әсіресе қабыш, сөзге шешен, суырып салма өлеңге жүйрік деп еске алады. Кенже қызы Гүлнардың да әкесіне арнаған жоқтауы бар. 31 жылғы көтеріліске Шәкәрімнің ешқандай қатысы болған жоқ. Өйткені Шәкәрім ол кезеңдері тек қана шығармашылықпен өзінің совет қорасында айналысып жатқан болатын. Тіпті ел ішіндегі және белес бастаған кісілер осы Шәкәрімге елге совет үкіметіне қарсы көтерілейік, совет үкіметін құлатайық деген кезде сендердің бір-екі шиті мылтықтарыңмен, азғантай қаруларыңмен құлайтын совет үкіметі жоқ, металл арандап қалмаңдар дейді. Бірақ жаңағы кісілер жоқ, Шәкәрім бізге көтеріліске шығыңдар деп жалған ақпарат беріп елді көтеріп алды. Әрине ел көтеріледі, одан кейін бар бір оқ атқаннан кейін бар барлығы Шыңғыстың ішіне қашады. Әрине оның ішінде Шәкәрімнің баласы Зият та болады. Солар келіп Шәкәрімге келіп, енді арғай бағытымыз біздің қалай болады, не істеуіміз керек деген кезде Шәкәрімнің сендер енді бұл совет үкіметі сендерді тыныш қоймайды, сондықтан сендердің бірақ жолдарың бар, ол Қытайға асу. Яғни Қытайға қалай асу керектігі, оның жолдарын, картасын барлығын сызып беріп, жаңағы өзінің астындағы қоңыр атын Зиятқа беріп,
жаңағы келген адамдардың барлығын шынында да елден кетуге ақыл кеңес берген, өзі қалған. мың 1964 жылдың тамыз айында Ахат Қайым Мұхамедхановтың ақылымен КПСС орталық комитетінің бірінші хатшысы Хрущевтың атына хат жазады. Хатта Шәкәрім аты ақталғанымен, шығармаларын зерттеуге тыйым болып отырғанын, ешкім ашық қарсы болмаса да, аты аталмай қалуына мүдделі адамдар бар айтылады. 57-58 жылдары халық жауы болып аталған Сәкен, Ілияс, Бейімбет ақталды, басқалар да ақталды, түгел ақталып жатыр. Енді Шәкәрімді кезі келді. Семей облысынан басқа жерден хаттар түседі, жаңағы орталық комитетке. Шәкәрімді ақтамау керек. Ол алашордашыл болған. Ол қыздаскерді қырған, Алтайға дейін қуған, Бәленбай, Түгенбай, Құнанбайдың ұрпағы деген. Шәкәрімді идеологиялық жау деп қараған. Ол құдайшыл, ол феодалшыл, ол ескінің адамы, ол бізге керек жоқ. Ахаттың тоқтамай әкесін ақтау үшін жүгіріп жүрген еңбегі де іссіз болмады. 1936 жылдан бастап жинаған әкесінің әдеби мұраларын әдебиет институтына өткізеді. 1968-69 жылдары Мүсілім Базарбаев докторлық диссертациясында Шәкәрім шығармаларын талдайды. 1975 жылы қысқаша әдеби энциклопедияға Ысқақ Дүйсенбаевтың Шәкәрім туралы мақаласы кіреді. Ахаттың еңбегі өте зор. Әрине Қайым ағаның өзінің болмысы, өзінің өмірі, өзінің қайраткерлік өз алдына ғылыми жұмыстары, оның ішінде Шәкәрімді ақтауы да бар. Ал енді Ахат таза әкесін ақтауда үлкен жұмыстар істеді. Мен Ахат ағаны көрдім, баламын. Еңселі, аққұба келген, келісті, әдемі, харизмасы бар адам еді, тік жүретін, Шәкәрім сияқты. Ахаттың қуғын сүргіннен аман қалуы халқымыз үшін үлкен олжа болды. Әке мұрасының жоқтаушысы, нақақтан қаралаған адал есімін тарих алдында ақтап алушы да осы ұл еді. Әкенің тәрбиесімен өскен Ахаттың жан жүрегі, тұла бойы, тұнған адамгершілік сезімі мен ақындық еді. Оның өлеңдері әдебиетімізде кең қолданысқа енбей қалды. Әрине, айтулы шайыр әкесінің де жанында өзі өңмеңдей ұмтылған жоқ. Оның алдында жеке шығармашылығынан көрі әкесінің мұрасын жинақтап, атын ақтау тұрды. Бір 1978 жылы Советский писатель баспасының Ленинградтағы бөлімшесінен Қазақстан ақындары деген орыс тілінде кітап жарық көреді. Оған ақынның 14 өлеңі енеді. Бұл еңбектің кіріспе сөзін қазақтың мәшһүр жазушысы Мұхтар Мағауин жазған болатын. Шәкәрімнің орыс тілінде жарық көруі бұл жеңістің алғашқы нышаны еді. 1978 жылы 20 сәуір күні академик Евней Бөкетов 30 жылдардағы ГПУ қызметкері 70 жастағы Абзал Қарасартовтан сұхбат алады. Бұл Қарасартовтың Шәкәрім қаза болған Керегетастағы қаралы оқиға туралы алғаш айтуы. Қарасартовтың Бөкетовке берген әйгілі сұхбаты бар. Бұл таза Қарасартовтың өзінің ақталу деп біз қарауымыз керек болды. Оның ішіндегі өзінің істеген ісіменен сол жерде берген сұхбаттың арасында айырмашылық жер мен көктей деп айтуға болады. Естуімше сіз оны құдыққа тастап кетіпсіз. Ал жұрт сонда балалармен қосылып оны шығарып алыпты. Менің естіген қауесетім сол. Онсының бәрі бекер. Олардың қайда қойғанын білмеймін. Енді мен өзім қойған жоқпын ғой, мына жерді деп айтуға. Сол жерде әлгі жұртқа айттыңыз да кетіп қалдыңыз. Жоқ, мен сол жерге өзім жерлеттім.
Жерлеттіңіз бе? Жерлеттім, бірақ жерлеген жерге барғам жоқ. Сонда қайда қойған білген соң айтып отырсыз ғой? Білмеймін дегенім, мен оның басына барғам жоқ. Онана Шалабаев сол жердің ақсақалдарын ертіп алып, сол жерге қойып, солардың көзінше. Содан кейін қайтып келді. Шыныңызды айтыңызшы. Бандының ұйымдастырушысы болған соң көзін құрту керек деген ой болды ма? Жоқ. Мен оны тірі ұстағым келген. Егер тірі ұстағанда, мен мақтауды алатын ем, орденді алатын ем, ана орденнен. Әттең оған жете алмай қалдым. 15-20 адам жиналып алып, ішінде жаңа кәмпескеленген өкіметке өкпелі байлары бар, жастар бар. Сол балалардың істейтін не зияны бар еді, ал Шәкәрім бұған? Олардың мақсаты қаруланып алып, дайындалып алып, бәрінің мақсатына Қытайға өтіп болатын. Ал мен партияға адал қызмет жасадым. Бұдан басқа мен күнәм жоқ. Шәкәрімге көтерілісшілер барғанда Шәкәрім қолдамаған. Бірақ Қытайға өтеміз дегенде қауіпсіз жолды көрсеткен. Қазанның 3 күні ақынның ұлы Зият пен Бердеш бастаған қазақтар Қытайға өтуді жоспарлайды. Шәкәрім осы кезде Олжабайдан алынған торатты мініп, Саят Қораның маңын отряд қарауылдап жүрген жоқ па деп қырға шығады. Бұл уақытта Қарасартовтың отряды Шәкәрім үйін торуылдап жүрген еді. Мен, ағам Мәнікеш, Зият, Сапа мен Мұхтар Шәкәріммен шықтық. Бұлақтың қасында намазымызды оқып алдық. Шәкәрім тауға шығып, осы маңда кімнің бар, кімнің жоқ екенін көріп білетінін айтты. Оның артынан Мәнікеш те кетті. 10-15 минуттан кейін 2 рет оқ атылғанын естідік. Мәнікеш жан таласып жүгіріп келіп, Шәкәрімді өлтіргенін айтты. Біз қаша бастадық. Болды. Абзал Қарасартовтың сұхбатынан кейін Жазушылар одағының комиссиясын басқарған майдангер ақын Хамит Ерғалиев білеміз Шәкәрімді кім атқанын деп жауап жазады. Сол мақаласына 1962 жылы шыңғыстаулық адамдардан алған түсініктемені де қосып жариялайды. КГБ-ның қызметкерлері бұрынғы бәрі өздерін ойлаған. Мынадар атты деген сөз келмесін деп, содар көбіне жауып отырған. Оның себебі ол кезде кім тірі? Абзал Қарасартов. Содардың ардагері, атақты адамы, оның портреті бәрі сондай өлі тұр, как заслуженный чекист. Сондай адамның атына кір келтірмейін деп соны ойлағанда, солай қала берген. 1988 жыл уже, міне Совет одағы дырайын деп тұрған кезде ғана қазақ әдебиетінің пәленбай мақалалар жазылып, ақыры сонда ғана тұңғыш жинағы, толық жинағында болып сары кітап жарық көрді. Сол кітап шыққаннан бастап, 88-ден бастап, Шәкәрім халықпен қайта қауышты деп айта аламын. Себебі кітаптар көп таралды, көп тиражбен оқыдық. Шәкәрімді мойындалды. Сол 88-ден бастап Шәкәрім дәуірі басталды. 1987 жылы Қайым Мұхамедханов Шәкәрімнің еңбектерін басуға көмек сұрап, КСРО жазушылар одағының бірінші хатшысы Владимир Карповке хат жазады. Оған қоса Огонек журналына ақынның шығармашылығы мен тағдыры жайлы «Из мрака забвения» атты мақала жазады. Осы жылы қазақтың көрнекті қайраткерлерін ақтау комиссиясы Шәкәрімнің ісін қайта қарайды. 88 жылы комиссия құрылады. Тәуелсіздікке жақындап келе жатқан кезіміз, коммунистік партияның ыдырай бастаған кезі, демократиялық қозғалыстардың күшейіп келе жатқан кездері, соны пайдалана отырып, мына бір топ ғалымдар, ақын жазушылар мәселе көтеріп, Қазақстанды басқарып отырған Колбинге хат жазып, Шәкәрімнің маңайындағы алаш азаматтарын ақтау туралы ұсыныс береді. Орталық партия комитетінің шешіміменен комиссия құрылады. Ол комиссияны қазір көзі тірі біздің университеттің профессоры, академик, экс-сенатор, ғылым академиясының сол кездегі вице-президенті Жабайхан Әбділдин басқарады. Олар көп материалдар жинайды. Сол материалдардың ішінде Жабайхан ағаның өзінің айтуынша Семей облыстық партия комитетінің архивінде жатқан
бағана айтып кеткен 60-шы жылы Абай ауданындағы 9 адамнан құралған комиссияның жинаған 300 адамнан алған естелігі негіз болады шәкәрімді әбден ақтауға. 1988 жылы Жалын жазушы баспалары ақынның 2 кітабын қатар шығарады. Бұл жолсыз жазаға кесіліп, жазықсыз қараланған Шәкәрім Құдайбердіұлының халқымен мәңгілікке қауышу еді. Мерейлі жеңісті ақынның ұлы Ахат көре алған жоқ. Бірақ Абай шәкірттерінің мұрасы үшін ғұмырын арнаған Қайым Мұхамедханұлының көзі көрді. Мойнынан ауыр жүк түсті. Ақынның аузынан шыққан әулиелік сөз орындалды. Қиналған тәнім азапқа, жанған жаным тозаққа, әділ жандар алдында ағарып шықсам ғажап па. Анадан алғаш туғанымда жыладым неге дабыстап, кіндікті кесіп қиғанымда анамнан кеттім алыстап. Кәрілік жеңсе аяу білмес, жас өмір келмес қайтадан, бұзылмай өлмей өзгерілмей қалады дейсің кім аман. Құрғыдық мұтылғанның тағдыры. Қараңғы шұңқырда бір ғана Шәкәрім емес, қаншама қазақтың игі жақсылары жатты. Шәкәрім Абай қор заманда туып, қор болып өлді дейді. Осы сөзді қажының өзіне де қаратып айтуға болады. Оның бай кітапханасы, жазған сызғандары толық табылған жоқ. Қай құрғыдықта жатқаны бір ғана жаратқанға аян.